Ұлттық қоғамдық сенім кеңесі ұлт мүддесіне жұмыс істеуі тиіс. Алғаш рет өткен қоғам мен билік арасын байланыстыратын кеңесте қандай мәселелер талқыланды? Қазығұрттағы мектепте 8-ші сынып оқушысын футбол қақпасы басып қалып қайтыс болды. Бұған кімдер жауапты? Баланың ішкі органдары езіліп кеткен. Алматы базары тағы да өртке оранды. Сауда орнындағы бұл жол өрттің шығу себебі қандай? Абылай ханның бұрын соңды болмаған ескерткіші бой көтеруі мүмкін. Бүйіктігі 20 қабат деймен шамалас ескерткіш салу ұсынысы қолдау таба ма? Кеш жарық, құрметті көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат. Студияда Саламат Омаш. Қазақстан президенттік басқару формасындағы мемлекет ретінде қалуы керектігіне сенімдімін. Алайда парламент саяси жүйедегі лайықты орнын алуы қажет. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің алғашқы отырысына қатысқан президент осындай пікірін жеткізді. Мемлекет басшысының ұсынысымен құрылған ұйымға бірі үмітпен, бірі күдікпен қараған рас. Басты мәселе ұлттық кеңес ұлттық мүддеге жұмыс істеуі тиіс. Сонымен қоғам мен билік арасында диалог орнатып, түйткілдерді шешудің жолын табуды көздеген кеңес қалай өтті? Қандай мәселе қаралды? Тілшіміз Альбина Әшімнен білейік. Түрлі көзқарас, бір тұтас ұлт. Инаугурация кезінде айтқан ұстанымын президент ұлттық кеңестің алғашқы отырысында да қайталады. Қасым Жомарт Тоқаев бірден сөзден іске көшу керектігіне тоқталды. Халық бізден нақты ұсыныстармен нәтиже күтіп отыр. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесі осы міндетті ойдағыдай жүзеге асыратын бірегей құрылымға айналады деп сенемін. Біз халық сенімін ақтауымыз керек. Әрбір азаматтың мүддесі біз үшін өте маңызды. Отандастарымыз ел болашағына бей-жай қарамайтын болды. Ашық түрде өз пікірлерін айта бастады. Ашықтық отырыс барысында президенттің де кеңес мүшелерінің де басты ұстанымы осы болды. Дөңгелек үстел басына жиналған әртүрлі әлеуметтік топтың өкілдері, түрлі саланың мамандары, азаматтық ұстанымдар мен көзқарастары да әртүрлі. Дегенмен оларды біріктіретін бір нәрсе бар. Ол ұлт мүддесі. Үміт күтіп те жұмысымызға күдікпен қарап отқан азаматтарды да көп екенін білеміз. Үміт пен күдіктің арасын жалғау, көпшіліктің көңілінен шығу, алаңда алаң жұрттың ойлаған дөп басып, өгізді де өлтірмей, арбанда сындырмай, қиыннан қиыстырып, ұлт пен мемлекеттің даңғыл жолын іздеп, алтын ортаны табу ел мұраты мен болашағын түсінген ойлаған әрбір азаматтың борышы деп санаймыз. Үміт пен күдік демекші, соңғы кездері дүйім жұртты дүдәман күйге түсірген жер мәселесі де сөз болды. Мемлекет басшысы инвестиция тарту әлем елдерінің барлығына тән екен, алайда қаржы тек қажетті салаларға құйылатынын қадап айтты. Көрші елдің 55 ескі зауытты көшіледі, мұндаған шетелдік жұмыскерлер тартылады екен деген сияқты түрлі қауесет әңгімелер тарап жүр. Халқымыз мұндай даңғаза әңгімелерге ермеуі қажет. Тағы да шегелеп айтамын. Жерімізді ешкімге бермейміз, халқымыздың мұқтажын әр қашанда ескереміз. Алғашқы отырыс болғанымен ортаға салынған мәселелер осал емес. Бұған дейін кездесіп, кеңесіп алған белсенділер маңызды жиында тек қана басты ұсыныстар мен ұстанымдарын жеткізді. Айта кетейік, кеңес мүшелері үш топқа бөлініп жұмыс істейді. Әлеуметтік, саяси, экономикалық бағыттарды таңдаған әр жұмыс тобының тоқетерін екі адам жеткізіп отырды. Кеңестің ішінде кішкене тобаралық бәсеке басталды. Бізге де кішкене айтып отыр, сіздер кішкене баяу жүріп жатырсыздар деп. Сірә біздің мына адами капитал бағытының жұмысы сірә сәл баяулау болуы мүмкін. Бұл өте күрделі түсінік. Оның ішіне тек қана білім саласы, тек қана денсаулық емес, бірнеше сала кіреді. Денсаулық сақтау, еңбек нарығы, білім беру. Бірақ адами капитал бағытын қарасаңыздар, қазіргі таңда экономиканың дамуына да әлеуметтік, саяси кез келген сұрақтарға тікелей әсер етеді. Сондықтан әлеуметтік мәселелермен айналысатын топ білім сапасы мен еңбекпен қамтуға баса мән беріп отыр. Елімізде жоғары білімді тек диплом үшін алу бұқаралық сипатқа ие. Сондықтан диплом иелерінің жартысына жуығы мамандығы бойынша жұмыс істемейді. Еңбек кедейлігі деген түсінікте белең алып барады. Дәрігер мен көлік жүргізушінің айлықтары теңесіп қалды. Бұл маңызды мамандықтардың құнын түсіріп, сұраныстың болмауына алып келді. Экономикамызда жасанды монополиялар көп. Әр саланы алсақ, әр секторды алсақ, жасанды мүлдем керек емес монополиялар бар. Экономика үшін жауапты топ бизнесті тежеп тұрған кедергілерді атап өтті. Сондай-ақ мемлекеттің экономикадағы үлесін азайтуға баса мән берді. Ал саясаттың жілігін шағатындар бес санға өзгеріс енгізіп, реформа жасауды ұсынып отыр.
Олардың ішінде митингілер, саяси партиялар, бақ туралы заңдар мен сайлау туралы кодекс бар. Президент саяси реформа жасайтын уақыт келген мойында отыр. Дегенмен шетін мәселені жетірет пішіп, кешенді түрде шешу керек екенін жеткізді. Мұны кеңес мүшелері де қолдап отыр. Тек қана бес заңбен шектелмейміз, өйткені бір заңға өзгеріс кіргізгенде ол бірталай цепочка кетеді, ар жағында жақсылап зерттеп, бірақ үш айдың ішінде бірталай нақты ұсыныстармен де келесі неге жиналамыз деп ойлап отырмын. Жиында адам құқығына қатысты түйткілдер де сөз болды. Заңгер Айман Омарова беделі тапталған журналистермен зорланған балалардың оқиғаларын айтып, президенттен сот жүйесін назардан тыс қалдырмауды өтінді. Режиссер Ермек Тұрсынов болса, ірі мәдени шаралардың бас қала мен Алматыдағы өтіп, шағын шаһарлар мен шалғайдағы ауылдар рухани азықсыз қалатынына қынжылды. Жалпы ұлттық кеңестің әр мүшесі өз саласының проблемаларын айтып қалуға тырысты. Қоғамда қордаланып қалған мәселелерге құлақ асып қорытқан президент ұсыныстардың барлығы бір құжатқа жиналатынын жеткізді. Бұл ұсыныстарды жалпы мен қолдайын. Келешекте амандық болса, бәріміз бір ұжым болып іске асырамыз деп ойлаймын. Біздің ең құнды мақсат, міндет, ұғым бұл еліміз, мемлекеттілік. Сондықтан бәріміз отанымызды сүйеміз, бірақ жай ұрандарды тастамай отырып, нақты қадамдарымызды жасауымыз керек. Әрбір салада жеке жоспарды дайындауымыз керек. Қасым Жомарт Кемелұлы бастаған кеңес келелі мәселелерді тек халықпен келісіп шешуді көздеп отыр. Президент лауазына ресми кіріскелі бері Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамаларынан бірізділікті байқауға болады. Бүгінде ол жолдауда айтқан ұсыныстарын ұлттық кеңес аясында дамытып, жүзеге асыруға болатынын жеткізді. Осылайша, билік пен қоғамды байланыстыратын көпір болуды көздеген ұлттық кеңес бұл мақсаттағы алғашқы қадамын сәтті жасаған сыңайлы. Альбина Ашым, Дархан Әлібек, Жанболат Қобдабай, президент телерадио кешенінің көмегімен ұлттық арна. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің отырысында қоғам белсенділері тарапынан айтылған ұсыныстар құжат түрінде жинақталып, бір аптаның ішінде дайындалады. Бұл туралы президент кеңесшісі Ерлан Қарин баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Оның сөзінше, құжат кейін жұмыс тобының талқылауына жіберіледі. Ерлан Қарин ұлттық кеңес мүшелері айтқан ұсыныстар мен мәселелерді мемлекет басшысы назарда ұстайтынын айтты. Бұл қанша дегенмен бірінші ресми отырыс, ұлттық кеңестің жұмысы арғыдай жалғасады. Енді жұмыс топтарында бүгінгі айтылған идеялар, бастамалар тағы да пысықталу керек. Баршаңызды осындай мемлекетіміздің дамуындағы тағы бір маңызды кезең, осындай азаматтық, қоғамдық диалогтың дамуының айқын тағы бір көрінісі ұлттық кеңес жұмысының басталуымен құттықтаймын. Бұл еліміздің дамуының дұрыс бағытта келе жатқан айқын көрінісі. Ұлттық кеңес бірінші кезекте әрине қазіргі қоғамдағы ең маңызды шешімін табуы тиіс деген проблемаларды көтереді. Себебі кеңеске әр саладағы ойын ашық айтып жүрген, тіпті қарама-қайшы көзқарастағы қоғам белсенділері енген. Кеңестің негізгі мақсаты мен пайдасы, оның жұмыс тәсілі қандай болады? Бүгінгі ақпараттан кейін тікелей эфирге шығатын Ашық алаң ток-шоуында кеңеске қатысты осы және өзге де мәселелер жан-жақты талқыланады. Арна қосулы болсын. Бүгін мемлекет басшысы Арыста адам өмірін сақтап қалған түрлі сала мамандары мен жанашыр азаматтарды мемлекеттік наградалармен марапаттады. Осыдан 2,5 ай бұрын әскери қалашықтағы арсеналда апат болып, қала ішінде мыңдаған снаряд жарылды. Саналы сағаттың ішінде қала халқы түгел көшірілді. Апаттан кейін қаланы қалпына келтіруге 10 мыңға жуық адам атсалысқан. Олардың ішінен 40 азамат бүгін алғашқылардың қатарында президенттің қолынан жоғары марапатқа ие болды. Біздің тарихымызда мұндай жағдай болған емес. Қарапайым еңбек адамдары сын сағатта сабыр сақтап, ерен ерліктің үлгісін көрсетті. Мен тұрғындарды қауіпсіз жерге көшірген және паналатқан азаматтарға зор ризашылығымды білдіремін. Зардап шеккендерді емдеп, олардың өмірі үшін күрескен дәрігерлерге алғыс айтамын. Дәл осындай төтенше жағдай кезінде азаматтарымыз бір адамдай жұмылып еңбек етті. Барлық өңірдің өкілдері арысқа аттанып, қаржылай және заттай көмек көрсетті, азық түлік жолдады. Бұл біздің халқымызға тән ерекше мейірім мен қайырымдылық, парасаттылық деп білемін.
Ерлігі ерен бұл азаматтарға бүгін Ақордада ерекше құрмет көрсетілді. Президент қолынан орден мен медаль алғандардың барлығы әдеттегідей басшылар емес. Өрт сөндірушілер мен саперлар, полиция қызметкерлер мен мейірбикелер, еріктілер мен қарапайым еңбек адамдары. Әбдіқалық Асқар Алмасбекұлы, лидер бөбекжайының жүргізушісі, Түркістан облысының Арыс қаласы. Асқар Абдықалықтың жасы 19-да. Балабақшада көлік жүргізуші болып жұмыс істейді. Оқиға күні 15 адамдық көлікке 80 баланы сиғызып қаладан аман алып шыққан қайсар жігіт. Ағам екеумізде 2 газель автокөлігі болды. Ағамның көлігінде 50 бала болды, менің көлігімде 80 бала болды. Ағам өзінің газелімен Шымкент қаласына қарай жолға шықты, мен өзімнің газелімен Шардара қаласына қарай жолға шықтым. Жасым жарылыста 18-де еді, қазір 19-дамын. Асқар сияқты 40-қа жуық азаматқа бүгін құрмет, айбын, жауынгерлік ерлігі үшін шапағат ордендері мен медальдары табысталды. Олардың әрбірінің апат күнгі әрекетін ерліктің ерекше үлгісі деп айтуға болады. Екі баласын бір машинаны тоқтатып салдым да, екеуі, ана үшінші баласы сыймайды. Біреуі 4 жасар баласы, одан кейін бір 3 айлық баласы бар, тағы да 1,5 жасар қызы бар екен. Ана екеуін алып сол машинаға итеріп-итеріп тықтым да, есігін жауып, 1,5 жасар қызын өзім алып қалдым. 4 шақырымдай жерде жаяу жүріп жаңағы баланы көтеріп сөйтіп арыстан шықтық аман есен, жан сау қылып. Енді осы жерге шақырып отырған президент мырзамызға көп алғысымызды айтамыз. Арыста жарылыс орын алған күні свет, электр жүйелері болған жоқ. Қараң болатын, қылмысқа бейім адамдар қылмыстар жасап, жаңағы дүкендерге кіріп, сулар, ақшалар. Сол кезде біз жаңағы дүкендерді, үйлерді, тұрғындар тастап кеткен үйлерді қорғап, сол маңайдағы қылмыскерлерді құрықтап, тергеу бөліміне жеткіздік. Бұл марапатталушылар мен марапаттардың соңы емес. Президент мұны ерекше айтты, себебі қаланы қалпына келтіруге әрбір қазақстандық атсалысты. Олардың ерлігі ел есінде. Дулат Абибуллаев, Жанболат Қобдабай, Президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Президент жолдауы елдің әлеуметтік экономикалық дамуының басты бағдаршамы. Сондықтан Сыр өңірі маңызды құжаттан туындайтын міндеттерді жүзеге асырып, халықтың тұрмыстық ахуалын жақсартуға мейлінше күш жұмсамақ. Облыс активінің отырысында мемлекет басшысының тұңғыш жолдауы кеңінен талқыланды. Халықтың әлеуметтік осал топтарын қолдау, кәсіпкерлікті дамытып, жаңа жұмыс орындарын ашу, білім және мәдениет саласы қызметкерлерінің еңбекақысын арттыру секілді мәселелер қарапайым халықтың көңіліне қуаныш ұялатты. Осы ретте облыс әкімі президент тапсырмасын бұлжытпай орындап, Сыр елінің ауызбіршілігі мен іскерлігін көрсетуіміз керек деді. Өз кезегінде әрбір отандастарымыздың әл-ауқатын жақсарту мен елімізді әлемдік көшбасшы мемлекеттердің қатарына қосу Қасым-Жомарт Кемелұлының басты назарындағы мәселе екендігіне тағы бір көзіміз жетті. Біздің ендігі міндет әлеуметтік экономикалық жағдайды жақсарту арқылы тұрақтылық пен қатулықты нығайту. Жолдауда индустрияландырудың 3-ші 5 жылдығын жүзеге асыру барысында жіберілген қателіктер мен олқылықтарды ескеру қажеттігі айтылды. Жалпы бағдарламаның 1-ші және 2-ші 5 жылдығы аясында аймақта құны 150 миллиард теңгені құрайтын 24 жоба іске асырылды. Нәтижесінде мыңдаған жаңа жұмыс орны ашылып, өнеркәсіп өндірісі артты. Сонымен қатар шикізаттық емес экспорт көлемі соңғы 3 жылда 3 есеге өсті. Екінші 5 жылдағы аясында 28 жобаның 7-і іске қосылды. Жыл соңына дейін 4 жобаны іске қосу жоспарлануда. Актив отырысында сондай-ақ шетелден инвесторлар тарту, кәсіпкерлікті өрістету, эко және этнотуризмді дамыту, суармалы егіс көлемін ұлғайту, жерде тиімді пайдаланып, ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспортын арттыру, елді мекендерді дамыту мәселелері талқыланды. Қызылордадан Әкімжан Жолтаев, Алмат Меңдібаев, Қанат Махамбетов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар. Оқу маусымы бастала салысымен Түркістан облысында қайғылы оқиға. Қазығұрт ауданында мектеп оқушысы сабақ кезінде қайтыс болды. 8-ші сынып оқушысы Алихан Мақатайға дене шынықтыру сабағы кезінде жылжымалы қақпа құлап, кеуде тұсынан басып қалған. Баланы дереу ауруханаға жеткізіп ота жасатқанымен дәрігерлер ажалға арашашы бола алмады. Дене шынықтыру сабағы кезінде сыныптағы ер балалар екіге бөлініп футбол ойнайды. Алихан қақпаға тұрады. Командаластары қарсыластарына гол салғанда жеткіншек қуанғаннан өзі қорғап тұрған темір қақпаға асыла кеткен. Еденге бекітілмеген темір қақпа етпетінен құлайды. Әлиханның аяғы сол сәтте торға ілініп қалғандықтан жерге табан тірей алмаған. Бұл енді негіз көшпелі бар ата. Бала қойын байқаусызда асылып қалды, қақпада тұрып. Біз үлгере алмай қалдық, жүгіріп барғанымызша жаңағыдай оқиға орын алды.
лайн бала былай құлаған екен шалқылап артқа кетпей ма, соны ішінен түскен, тура ішінен түскен. Ауыр темірдің астында жаншылып қалған Алиханға мектеп медбикесі алғашқы медициналық көмек көрсетеді. Жедел жәрдем көлігімен дереу аудандық ауруханаға жеткізеді. Отағалу процесінде балада уже жүрек тоқтауы болды, өткені қанды тоқтату мүмкін емес еді. Баланың ішкі органдары езіліп кеткен. Бұл ішкі орында бауыр, бүйрек дегендердің барлығы езіліп кеткен, қан тоқтау процесі мүмкін болмады. Осы оқиғаға байланысты аудандық прокуратура және полиция бөлімі қазір тергеу жүргізіп жатыр. Оқушының өліміне себепкер болған темір қақпа сараптамаға жіберілді. Ал Әлиханның отбасы бүгін оны ақтық сапарға шығарып салды. Марқұм үйдегі бес баланың кенжесі болатын. Жазымның да несі көп па, тұр мысалға да. Мені қауіпсіздік жағдайларды есепке алынбаған. Онекен ол біздің естуіміз әлі не бойынша, проект бойынша қабылданбаған дейді. Қабылданбаған болса ол не пайдаланбау керек. Өзіне тиісті заңды жазасын алсын дейміз. Біз енді оларға біз баланы тірілтіп берсін демейміз. Ол ешкімнің қолынан келмейді. 500-ге тарта бала оқитын білім ұясы 1-ші қыркүйекте пайдаға берілгенді. Жаңадан әкелінген спорт құралының қалт-құлт етіп тұрғанын ешкім ерен қылмаған. Енді келіп, құрылысы жүргізген мердігер де тапсырыс беріп қабылдап алған аудан әкімдігі де өз бастарын қорғап әлек. Түркістан облысынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Елімізде дәл осындай оқиға бірінші рет болып отырған жоқ. Ақпан айында Елордада мектеп оқушысына футбол қақпасы құлаған. Бала бүгінге дейін есін жимады. Қостанайда да қақпа құлап кішкентай бала қаза тапқан есімізде. Дәл осындай жағдай Павлодарда да болған. Соңғы уақытта тым жиілеп кеткен жағдайға кім кінәлі? Спорт залдарындағы, шағын футбол алаңдарындағы балалардың қауіпсіздігіне кім жауапты? Тілшіміз Оңғар Алпысбайұлы маманмен сұхбаттасып қайтты. Мектеп бағдарламасында футбол, волейбол, баскетбол сияқты белсенді ойын түрлерінің барлығы қарастырылған. Ал олар үшін арнай спорт залдарының салынбайтыны белгілі, барлығы бір залда өтеді. Сонда ол залдарды бейімдеу мәселесі туындайды. Бұл туралы 15 жылдан бері дене шынықтыру пәнінің мұғалімі болып келе жатқан Дарын Тілешұлынан білеміз. Дарын аға, жаңағындай түрлі ойын түрлеріне спорт залдарды бейімдеу мәселесі сіздердің мектептеріңізде қалай шешілген? Күзгі уақытта осындай 42 айында футбол сабақтары мысалы үшін осы алаңды өткіземіз далада. Сыртта өтеді. Күн жылы кезінде. Екінші көктем кезінде ауа райына байланысты далаға шығып сабақ өткіземіз. Ал бұл жердегі уақытша тұратын қақпалар қалай бекітті сіздерде? Міндетті түрде бекіттіру керек. Өйткені баланың бірінші оқушының қауіпсіздігіне байланысты өмір қауіпсіздігіне. Қалай бекітіп тұр? Бұл құламас үшін, былайша айтқанда, біз осылай біз арнайы бекіттік. Жерге мысалы үшін үлкен қазық дейміз, мысалы үшін сондай қазықпен арнайы оқ бекітіп, мынандай шешілмелі трос кілтпен біз жауып қоямыз. Яғни егер балалар соғылатын болса мынау жерге, асылатын болса, бұл мықты тұрады, иә? Спорт залдарының ішінде егер сабақтар өтетін болса, волейболдың тұрбасы, не болмаса мына қақпалар қалай тұру керек? Кейбір мектептерде, мысалы үшін бетон не дейміз, кейбір мектептерде, мысалы үшін ағаш еден деп айтуға болады, иә? Соған байланысты әртүрлі жаңағындай шығыршықпен ауыспалы түрде орнатып, сабақ біткен кезде басқа уақытта оны шешіп ауыспалы түрде орнатуға біз міндеттіміз. Әр мектеп және әр мұғалім оны міндетті түрде қадағалау керек. Рахмет. Көбіне ойын балалары қақпа бағанына асыламыз деп оны құлатып алады, оқыс оқиғаға тап болады. Сондықтан мектеп әкімшілігі де оқушылардың өздері де қауіпсіздік ережесін барынша сақтаған абзал. Оңғар Алпысбайұлы, Жандос Манашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ал соңғы жылдары Алматы базарлары өрттен көз ашпады. Бұл жолы базар маңында қойма өртеніп кеткен. Солтүстік айналма жолының бойындағы ел аузында барахолка талып кеткен бір қабатты қоймада металл пластик заттар сақталған. Алапат өрттің ауқымдылығы сонша будақтаған түтін қаланың барлық ауданынан көрінді. Қазір от түгел өшірілді, абырой болғанда адам өлімімен зардап шеккендері жоқ. Тақырыпты тілші Нұрхан Нұрланұлы жалғастырады. Өрт шыққаны туралы хабарлама төтенше жағдайлар департаментіне 13:30 шамасында түскен, ал өрт сөндірушілер мұнда 5 минутта жеткен. Қазір мұнда қызыл жалынды сөндіру үшін 60-тан астам маман мен 20-ға жуық
техника жұмыс істеп жатыр. Сонымен қатар полицейлер де жұмылдырылған. Мамандардың айтуынша, бұл қоймада құрылыс материалдары, резеңкелер, темір бұйымдар, яғни тез жанатын заттар сақталған. Сондықтан қойманың маңындағы нысандарға да қауіп төнуі мүмкін. Қойманың қабырғасы кірпіштен қаланған, ал шатыры темір. Сондықтан өрт маңайдағы қоймаларға жетпеген. Бастысы саудагерлер тез арада заттарын шығарып үлгерген. Біз келген кезде өте қатты лаулап жанып атты. Біздің складқа аса зияны келмеген, басқа жанымыздағы адамдарға көмектесіп, қол ұшымызды бердік. Өте қатты қорқып кеттік, өйткені өз жерде біраз ғана зат емес, қауырларымыз өртеніп жатыр екен, соны өзіміз арпалысып шығарып, әрең дегенде шығарып болдық. Мынандай болса қайтадан орналасу қиын ғой, енді қайда апаратынымызды білмей тұрмыз ғой. Өртті сөндіру үшін төтеншеліктерден бөлек 2 тікұшақ пен 15 су тасымалдайтын көлік, ішкі істер департаментінің 16 арнайы техникасы жұмылдырылды. Ал полицейлер қауіпсіздік үшін аймақты қоршауға алып, қоймадағы заттарды қызыл жалыннан сақтауға көмектесті. Өртенген аумақ 2200 шаршы метрге жетті. Сондықтан оны сөндіру үшін барлық мүмкіндіктерді пайдаланудамыз. Айта кетейік, ауданда су алуға мүмкіндік аз болғандықтан Алматы тазалық мекемесінің техникалары да көмекке тартылды. Мамандар өрт болған жердің аумағын 16-10-да оқшаулап, 18-12-де отты толы өшірді. Ал әзірге қызыл жалынның неден шыққандығы белгісіз. Мамандар оны анықтап жатыр. Төтеншеліктердің сөзінше, бұл қойманың базарға қатысы жоқ, тек оған жапсарлас орналасқандығын айтты. Нұрхан Нұрланұлы, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Павлодардың іргесіндегі Кенжекөл ауылының тұрғыны бір күнде қос қуанышқа кенелді. 10 жыл бұрын зайыбы қайтыс болып, үш бірдей баланы бір өзі өсіріп жатқан Айдос Құрманғалиұлына бақытты отбасы мемлекеттік бағдарламасы бойынша пәтер берілді. Сондай-ақ банктен алған несиесінің біраз бөлігі кешірілетіндігі жайлы SMS хабарлама келіпті. Отбасының қуанышын тілшіміз Болат Аманбаев бөлісті. Айлығым алатын 90 мың теңге. Енді ауылда тұрғасын, сол айлыққа қарап тұрмай, бақша еккен жайым бар. Құдайдың берген үш баласы бар. Яғни бақшама міне қияр ектім, қызанақ ектім, картоп ектім. Одан кейін мына мемлекетімізден үлкен көмек алып жатырмын. Ендігі тірлік көкөністі жиып алып қалаға көшудің қамын жасау. Себебі Айдос бұл үйді осы күнге дейін жалдап келген. Пәтер беріледі дегенді естігенде балаларының қуанышында шек болмады. Әке маған жақсы хабар айтты жақында. Бізге қаладан үй береді екен, жақсы үй. Әкем, бірақ ең өкініштісі бар, менің мектебім қалып бара жатыр, класстастарым қалып бара жатыр, және де жақын құрбыларым, достарым қалып бара жатыр. И әкем айтты, бізді қала мен ауылдың арасы жақын, әкеліп тұрамын, сағындырмай. Өз балаңның артық бала бармаған. Бұл мемлекеттік бағдарламаның игілігі. 10 жылға жуық пәтер кезегінде тұрған Құрманғалиевтар жанұясы бақытты отбасы бағдарламасы бойынша баспана алатын болды. Одан бөлек бұл отбасы несиесі кешірілетіндер мәртебесіне іліккен екен. Біріншісі жаңағы банктен 2% жылдық несиемен үй беретін болды. 10 миллион ақша берді. Одан кейін тұсауға Қазақстан Республикасы президентінің жаңағындай несиен төленді деген ұялы телефоныма 207.900 теңге деген ақшаң төленді деген маған SMS келді. Қуанышымда шек жоқ. Бүгінде аймақта бақытты отбасы бағдарламасы бойынша 121 отбасының өтініші мақұлданды. Оларға баспана сатып алу үшін ұзақ мерзімге пайызы төмен несие беріледі. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан. Жалпы осы несиені өтеуге қатысты халықтың көкейінде сауал көп. Оның негізгі шарттары қандай, нақты кімнің кредиті кешірілді? Осы және өзге де сұрақтарға Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Нариман Мұқышев жауап берді. Осы жылдың бірінші маусымына дейін алынған кредиттер ғана кешіріледі. Егер несие осы датадан кейін алынса, ол адамдар біздің тізімге енбейді. Тізімді Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі құрды. Адамдар 5 түрлі категория бойынша іріктелді. Оның ішінде көпбалалы аналар, мекенжайы бойынша әлеуметтік көмек алатындар, мүгедек балалары бар отбасылар, жетім балалар. Осындай кісілерді есептегенде 2.200.000 адам шықты. Алайда олардың тек 505.000-ы біздің критерийлерге сай келді. Басты шарт кредиті 3 миллион теңгеден аспауы керек. Тағы бір маңызды тұсы несие алушының құжаттары коллекторлық агенттікке жіберілмей банкте болуы керек.
Бүгін Азия елдері жазушыларының бірінші форумы аяқталды. Елордада қаламгерлер қауымы ауқымды іс-шараны қорытындылады. 40-қа жуық мемлекеттен келген қатысушылар өзара пікір алмасып, әдебиет әлеміндегі тың жаңалықтармен бөлісті. Шетелдік қаламгерлер Қазақстандағы әдеби үрдістерге оң бағасын беріп, халықаралық деңгейде әріптестік орнатуға уағдаласты. Сондай-ақ алдағы уақытта Азия елдері жазушыларының қаламынан шыққан шоқтығы биік туындыларға айрықша баға беріліп, Азия алып атты әдеби сыйлығын тағайындау мәселесі қаралды. Ортақ Азия жазушылар одағын енді құру деген де ұсыныстар айтылып жатыр. Соған сіздер мұрындық болыңыздар. Бастаманы сіздер бастадыңыздар. Сіздердің мынау әдеби революция Қазақстаннан басталды деген әңгімелер. Бұл үлкен серпіліс, үлкен мынау сенің бұзылуы деген әңгімелерді естіп жатырмыз. Алдағы күндері Мәскеуде Қазақстанның мәдениет күндері өтеді. 42-тің 7-сі мен 11 аралығында қала тұрғындары мен қонақтары Қазақтың әдеби мәдени мұрасымен таныса алады. Бүгін Ресейдің ақпараттық агенттігінде мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова мен шығармашылық делегация баспасөз конференциясына қатысып, мерекелік бағдарламамен таныстырды. 5 күн бойы Мәскеу сахнасында отандық балет және опера әртістері мен танымал әншілер өнер көрсетпек. Қазақ операсының аты аңызға айналған әншісі Әлібек Дінішев Абай әндерін шырқайды. Сондай-ақ Салтанат Ахметова, Абылай Тілепбергенов, Данэлия Түлешева сынды өнер жұлдыздары да қатысады. Бұдан бөлек көрермен назарына қазақстандық Алтын тақ және Әміре фильмдері ұсынылмақ. Ал келер жылы Абайдың 175 жылдық мерейтойы аясында Мәскеуде бірқатар іс-шаралар ұйымдастырылмақ. Қазіргі таңда Абайдың 175 жылдық мерейтойына үлкен дайындық жүргізіп жатырмыз. Оның шығармаларын әлемнің 10 тіліне аударуды жоспарлап отырмыз. Бұдан бөлек ұлы ойшылға арналған фильмдер түсіріледі. Оның ішінде ақынның мерейтойына арналған шаралардың бірлігі Мәскеуде де жалғасын табатын болады. Екі ел арасындағы мәдени байланыс осылайша арта бермек. Алтай түркі әлемінің алтын бесігі. Өскеменде осындай тақырыпта халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Ауқымды шараның мақсаты әлемдегі ғылыми қауымдастықты Шығыс Қазақстанның археологиялық әлеуетімен таныстыру. Шығыс өңірінде археологиялық саласында ғылыми зерттеу жұмыстарын дамыту бойынша арнайы бағдарлама дайындалған. Осы жоба аясында Қазақстан, Франция, Түркия, Әзербайжан, Чехия және Ресей ғалымдарының қатысуымен көптеген ғылыми зерттеулер жүргізілген. Конференцияның планерлік отырысында Қазақстанның жетекші археологтары Зейнолла Самаш және Әбдеш Төлеубаев осы зерттеу нәтижелерімен таныстырды. Елімізде биіктігі 54 метрлік Абылай ханның ескерткіші пайда болуы мүмкін. Бірақ әзірге бұл ұсыныс қана. Әлеуметтік желіге эскиздік жобасын жариялап, қоғамның алып қосар ойын сұраған Қазақстан барысы даму қоры қамқоршылар кеңесінің төрағасы Арман Шораев. 20 қабат үйдің биіктігімен бірдей монумент қай жерге қалай салынуы керек? Тілші материалында. Арман Шораевтың эскиздік жобасына сай тұлға тұрпаты 54 метр. Бұл биіктігі 20 қабатты үймен шамалас. Тақта отырған ханның қолындағы асатаяқ лифт қызметін атқарады. Онымен адамдар арнайы алаңға көтеріліп, төңіректі түгел көре алады. Ал монументтің астындағы ғимарат музей және қосымша бөлмелерден тұрады. Туристерді қызықтыратын, өзіміздің жергілікті азаматтарды қызықтыратын сондай көне сондай сәулет болмаған соң мен ойлаймын, ол қолымыздан жасауымыз керек, одан ұялмауымыз керек. Бізден де тағзым болар еді сол кісінің құрметіне бір сондай үлкен монумент жасасақ, мемориал жасасақ деп. Ал жоғарыдағы нұсқа әлі қабылданбаған, әзірге идея. Сосын ескерткішті қай жерге тұрғызу жайы да әлі белгісіз. Осы себепті Арман Шораев мүсінші, сәулетші және тарихшылар арасында байқау жариялайтынын айтты. Іріктеу жыл аяғына дейін жүргізілмек. Монументті салуға 10 миллион доллардай жұмсалады деп болжанып отыр. Тағы бір идеям, осы жерде айтып кету керек, бір тиын мен үкіметтен ақша сұрағым келмейді, бюджеттен ақша алғым да келмейді. Бұл ақшаны мен ойлаймын, кәдімгі мынау краудфандинг дейді ғой, солай бүкіл ел болып қосылып, тиын тебенмен ол жеке азаматтар болсын, бизнесмендер болсын, немесе бір компаниялар болсын, әйтеуір соны жинақтауға қол жеткіземіз деп ойлаймын. Абылай ханның алып тұлғасы ашық алаңда қасқайып тұрса, халық рухтанып қайрат алады. Тараздық мүсінші Темірхан Көлжігіт осындай пікірде. Батыр Бауыржан Момышұлы мен қобызшы Ықылас Дүкенұлының тұлғасын тасқа қашаған шебер ескерткіш қандай материалмен салынған дұрыс деген ойымен бөлісті. Ақ цементке мына мрамор крошканы араластырып құйған кезде бетон бұл өте арзанға түседі, бірақ аппақ боп, өмір бойы аппақ боп тұрады. Жаңа Волгоградтағы 84 метр биіктікте жаңағы Мать Родина дегені, бұл жаңағы сол бетоннан құйылған. Бұл бетон материал әлі күнге дейін тұр. Қазақтың символы Абылай хан деген. Бұл барлық қазақты символисі көрсетіп тұратын нәрсе, мен оны бес қолдап
бесте соқтап қолдаймын. Ол дұрыс. Себебі ұлы далада өткен асқақ билеушілердің бірегейі бөлінген руларды біріктіріп, берік келісімге келтірді. Бабаларымыз жоңғарларды ойсыратқан Абылай ханның арқасында шекараларымызды шегендеді. Демек ерлігі мен еңбегі үшін еңселі ескерткіш орнату орынды дейді Арман Шораев. Нысаналы ғыл Ғани Айдарқұлов, ұлттық арна.